Алматы облысында туңғыш баласының 3-ке толған туған күнін тойлаған отбасы бір күннен кейін қара жамылды. 3 жасар Заңғар есімді балақай балабақшаның кәріз құдығына түсіп батып кеткен. Тәрбиешілердің салғырттығынан баламыздан айырылып қалдық дейді қайғы жұтқан отбасы. Бір кішкентай бала кеп айтқан, Заңғарды бабай жекет, Заңғарды бабай жекет. Барғанда бір ашқан, жоқ, қайтан жоқ, арғарда іздей берген. Тана бала қайтан шүрет келген. Ет жүрегі ел жүреген Ақбота Сатқынбаева тұңғышынан айырылып қалғанына әлі де сене алар емес. 12-ші 42 күні Заңғардың 3 жасқа келген туған күн бүкіл отбасымен бірге атап өткен. Бірақ бір күннен кейін баласының оқыс жағдайда қайтыс боларын ана жүрек сезбесе керек. Таңертең балабақшадан хабарласып, баласының ауруханаға алып кеткені жайлы жайсыз хабар естіген. Ойнап жүріп бір жерін жарақаттап алған болар деп ауруханаға алып ұшып келген Ақботаға дәрігерлер бала баласының жүріп кеткенін жеткізген. Бірдеңе сезген сияқты, тез-тез барсам, бала дем алмайды. Барып, не болды деп сұраған кезде, бала канализационный люкқа түсіп кетті. Өздерінің айтуы бойынша, балалар тигізуге кеткен, біреу тостуға сондай. Ал қалғандар не істегенін білмеймін. Баланы қайтара алмаймын ғой. Бірақ енді бұндай салғырттық жасамаса екен деп. Қайғылы жағдай дәл осы кәріз құдығында болған. 3 жасар Заңғар шамамен жарты сағатқа жуық осында жатқан. Ойын алаңына жақын болғандықтан бала қараусыз қалған. Ал осы оқиғадан кейін балабақша қызметкерлері қақпақты дәнекерлеп тастаған. Ал қабырғаға ілінген бейне камерадан бұл маңай көрінбейді. Бабдан қараусыз қалғаннан кейін бала қызық көрді ма, не көрді ма, қалай түскенін. Жабық болған дейді, жабық болғанда бала өзі ашып кетпейді ғой, өзі бар, өзі ашып түсіп кетпейді оның ішіне. Жүрекке батпай ма? Жүрекке батпасын. Қанжылап тұр ғой, мен жүрегім. Өзім ұстай алмай аламын дейді. Бұл балабақшаға ауылдың 100-ге жуық бүлдіршіні күнделікті келеді екен. Әр топта 20-25 баладан бөлінген. Бір топта 2 тәрбиеші мен олардың көмекшілері болады. Бірақ олар күнара ауысып қызметте екен. Сол күні кезекшілікке түскен тәрбиеші мен оның көмекшісі және балабақша меңгерушісі қазіргі уақытта қызметтерінен босаған. Видеонаблюдениен выгрузка жасап қарадық қой. Ол жерде балаларды ойын алаңына шығарады. Балалар өздері ойнап жүреді. Нянькасы жаңағы басқа балалармен айналысады. Бірнеше бала, 4-5 бала жаңағы ойын, біз беседка дейді ғой, игровая, соның артына кетіп қалады. Соның артына кетіп қалған кезде болған оқиға болып отыр ғой ол. Кіргізетін кезде ғана баланы іздеген. Заңғардың денесін сараптамадан өткізуге алып кеткен, ал тәртіп сақшылары бұл іске қатысты тергеудің басталғанын хабарлады. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 141-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша полицияда тіркелді. Қазіргі уақытта оқиғаның барлық мән-жайларын толық, объективті және жан-жақты зерттеуді қамтамасыз ету үшін қажет сараптамалар тағайындау мен тергеу іс-шаралары жүргізілуде. Заңғар отбасының тұңғышы болған, өзінен кейін 1,5 жастағы інісі қалды. Сап-сау жүрген балапандарынан айырылып қалған отбасы енді ісіне салғырттық танытқандар әділ жазасын алсын деп отыр. Ал балабақша өз жұмысын жалғастыруда. Енді жаңа тәрбиешілер конкурстан кейін алынады дейді білім бөлімінің мамандары. Бауыржан Жақсымбет, Ринат Абулхайыров, Информбюро.